Конституцияның бүкіл халықтық дауыс беру арқылы өзгеруі халықтың ойын еркін білдірудің айқын көрінісі екеніне сенат депутаттары да сенімді. Олардың ойынша көпшілік талқысына салынған заң қуатты әрі өміршең болмақ. Сондықтан Бұқара референдумда белсене араласып, азаматтық ұстаныммен ой пікірін айтуға жасқанбау керек деді олар. Ата заңымыздың үштен бір бөлігі өзгеріске ұшырайтынын көріп отырмыз. Осындай күрделі өзгерістер үшін заңдық негіз керек. Ал референдум Қазақстан Республикасының азаматтарын пікірін біліп, солармен санасып, халықпен санасып жасалған жұмыс, яғни референдум, осы өзгерістерге заңдық негіз болады. Президентіміз алғашқы күннен бастап, біз естейтін мемлекет қағидасы бойынша жұмыс істеп келе жатыр ғой. Сондықтан да халықтың ата заң, негізгі заң болғаннан кейін оның өмірлік шешуші қағидаттары өте маңызды. Сондықтан сол заңның қабылдануы, ары қарай жүзеге асырылуы, қолдануы, соның барлығы халықтың өмірімен тікелей байланысты болады.